Assalamu alaikum kadirmen kazakıyla. Bugün yine biz Atajur Partiyası müşerleri yine Almaty oblısı Ile Audandık Polisiya Baskarmasına aldığına kettirmiz. Çıdağı sebebimiz sayısı belsendi ulçan azamatımız Duman Muhammed Karim mine kayta tutkundalıp osında jatır degen de istedik. Osında kelip bugün jağdayın birek degen biz jene bir demen hazıklı kırgızik deyip oylağanbız. Bırak jana söylestik. Tek gana дүйсөнбүдөн жумага дейин саат 9-дан 5-ке дейин гана кабылдайт экен. Бүгүн сенби болгондуктан иштеме киргизе алмадык. Ал энди осы орайда мен көпчүлүккө айткым келгени, мынау биздин бийлик, биздин саясий белсендерибизди, улутчан азаматтарыбызды, элим деген азаматтарды аузун ашкан бир-бирден туткундап жолуп кетип, түрмөлөргө камап жатыр. Жана да ойуна келген иштеп жатып лайш атканда. Бул азаматтардын Duman Muhammed Karim'de hiç kanday jazığı yok. O özünün konstitusiyalık hukukundan faydalanıp elin süygöndüğü için eline alandap özünün oyunu jetkizdi. Ertengi bolaşaqtı oyladı. Bizdin urpaqtarımızdın kamını oyladı. Başka hiç kanday da kılmıs ötkizgen yok. Sonuçtan biliktin Duman Muhammed Karim'de kayta tutkundawı zansız deyip esepteymin. Men azamat retinde jene Atajur Partiyasının başçısı retinde biliktin Duman Muhammed Karim'de bosatuwun talap etemin jene талап етеміз. Ал енді сонымен бірге осындай орайда Астанадағы Алға партиясының мүшесі ұлтжан азамат Марат Жыланбаев пен Асқар Сембайдың да тұтқындалғанын естідік. Бұл азаматтардың да ешқандай жазығы жоқ екеніне біз сенімдіміз. Бұл екеуі де ұлтын сүйген азаматтар. Бұл екеуі де қазақтың ертеңін ойлаған біздің ұлтжанды батырларымыз. Бұларды да шартсыз түрде босатуын талап етеміз. Және де бүкіл мемлекеттегі барлық азаматтар осында елдің қамын ойлап, өз ойын білдірген, ертеңге алаңдаған ұлтжанды азаматтарды қорғауға атсалысыңыздар. Барлықтарыңыз әлеуметтік желіде өз пікірлеріңізді білдіріп, осындай жазықсы тұтқындалған саяси өзінің көзқарасын айтқан үшін тұтқындалған, яғни анығырақ айтқанда саяси қуғын сүргін көріп жатқан дәл қазір сондай қуғын сүргін көріп жатқан азаматтарға өздеріңіз араша болыңыздар. Егер де елім деген ел болмаса, ұлым деген ел болмаса, елім деген азамат қайдан шығады? Біз өзіміздің осындай азаматтарды қорғамасақ, елді ертең кім қорғайды? Сондықтан елдің болашағын ойласаңыздар, ұрпағыңның бақытын, ұрпақтың бақытын ойласаңыздар, мына еліміз басқаларға бодан болмасын десеңіздер, ертең мына әлемдегі дамыған елдермен терезесі тең, керегіміз кең болып өмір сүрейік десеңіздер, осындай азаматтарды қорғауға атсалысыңыздар. Әлеуметтік желіде бейжай қалмаңыздар, ойларыңызды айтыңыздар. Ал енді мынау Астанада тұрған азаматтар, Алматыда тұратын азаматтар, белсенді азаматтар, ұлтжанды азаматтар, осы кісілерге міне әр күні келіп қолдау білдіріңіздер, сонымен бірге керек жарақтарын кіргізіп беріп отырыңыздар. Сол арқылы біз олармен бірге екенімізді білдірейік. Біз жұдырықтай жұмылғанда ғана ел бола аламыз. Сондықтан біздің осындай азаматтарымызды барлығымыз бірге қорғайық. Атажұрт партиясы Duman Muhammed Karim'ge, Asqar Senbay'ga, және Marat Жыланбаевқа бостандық талап етеміз.